Сондай-ақ Франция Сенаты Франция-Қазақстан достық тобының жетекшісі Андре Дюле бастаған делегация мен мәжіліс төрағасы Хабибулла Жақыповта кездесті. Тараптар екі елдің парламенттері арасындағы ынтымақтастықты одан әрі дамыту, жалпы алғанда Қазақстан мен Францияның қарым-қатынасын күшейтуге ықпал ететініне сенім білдірді. Хабибулла Жақыпов Франция біздің еліміздің Еуропадағы негізгі саяси әрі экономикалық әріптес екенін алға тартып келіп, өзара ықпалдастықтың алда достық және сенім негізінде дамуының маңызды екенін атап өтті. Өз кезегінде Андре Дюле Францияның Қазақстанға түрлі бағыттарда, соның ішінде индустриалдық агроөнеркәсіптік дамуда, жаңа технологияларды тартуда қолдау көрсетуге дайын екенін жеткізді.